Сәлем баршаға. Сіздермен бірге Дина. Бұл видеода мен сіздермен өте дәмді әрі оңай жасалатын вупи пай тортының рецептімен бөлісетін боламын. Ал егер де каналымда алғаш рет болсаңыз, каналыма тіркеліп, лайк, комментарий басуды ұмытпаңыз. Цифра түріндегі хит болған бұл торттың түрі дастарханның сәндігін ешқашанда жоғалтпайды. Ал енді бізге 6 жұмыртқаға қантты қосып, екеуін жақсылап 3-5 минуттай миксерлейміз. Жұмыртқаның көлемі осындай түрге дейін ұлғаяды. Одан кейін бөлек ыдысқа 200 грамм шоколад пен сары майды қосамыз. Бұл қоспаны микроволновкада немесе су моншасында ерітуге болады. Осы ерітілген шоколад пен сары майды алдын миксерлеп алған жұмыртқамызға қосамыз. Оларды жақсылап араластырамыз. Содан кейін құрғақ заттарымызды қосамыз. Бұл какао, ұн және ұн қопсытқыш, яғни разрыхлитель. Ұнды алдын ала ұн електен илеп өткізіп алдым. Бұл қоспаларды жақсылап тағы да бір араластырамыз. Қамырдың қоюлығы шамамен осындай болады. Санды алдын ала A4 форматындағы қағазға шығарып алдым. Егерде сіздердің пештеріңіз кәдімгі үлкен пеш болса, оның табасына 2 сан кетеді. Осылай шығарып алып, арнайы выпечкеге арналған қағаздың астына қойып аламыз. Қамырымызды осындай кондитерлік мешокке салып аламыз және осы сан бойынша осылай үстінен құйып шығамыз. Менің осы қамырым 8 санға жетті. Ал егерде сіздерде 1 сан болса, осы қамыр рецебін 2-ге бөліп жасасаңыздар болады. Қамырды құйып шыққан соң, осылай күрекпен жақсылап түзелеп жайсаңыз болады. Осылайша осы сандарды
180 градуста 8-ден 10 минутқа дейін пісіріп аласыздар. Пісіп шыққан корждарымыз осылай әдемі болып піседі. Шоколадтың дәмі де ерекше, иісі де шығып тұрады. Егерде тортты сан түрінде емес, шеңбер түрінде немесе қалаған пішін түрінде жасағыңыз келсе, осы лайфхакты қолдануды ұсынамын. Яғни кейбіреулердің бисквиттері аса іспей шығады. Сондықтан осы тәсілді қолданған да өте қолайлы. Қамыр жайылып ісіп пісетін болғандықтан, оның барлық пісіп болған корждарды осылай өзіміздің трафаретімізге салып, айналасын түзелеп кесіп алуға болады. Келесі кремімізді жасауға кірісетін болсақ, 33% сливки, оған қант ұнтағын, сүзбелі ірімшік және маскарпоне сүзбесін қосып, барлығын жақсылап қоюланғанша миксерлейміз. Бұл торттың нақты рецебін, қанша мөлшерде қосу керектігін видеоның описание деген жерінде қалдырып кетемін. Креміміздің қоюлығы осындай түрде болады. Торт құрастырамыз. Тортымыз тапамыздан ұшып кетпеу немесе тайып кетпеу үшін осылай астына крем жағып, оны табаға қатайтамыз. Осылайша видеодағыдағы көріністегідей тортты құрастырамыз. Одан соң өзіміздің қалауымыз бойынша сәндейміз. Видео рецепт ұнаған болса, лайк, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Және де каналымда алғаш рет болсаңыз, тіркеліп, қоңырауша түймесін басуды ұмытпаңыз.
Назарларыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған Дина. Келесі видео рецепттерде кездескенше сау болыңыздар.